Өңірде 300 литр заңсыз алкоголь тәркіленді. Тәртіп сақшылары Айыртау ауданының орталығы Саумалкөл ауылындағы дүкендердің бірінде құрамында спирт бар өнімдерді заңсыз сату фактісін анықтады. Тексеріс кезінде дүкен иесінде тиісті лицензияның болмағаны анықталып, 581 шөлмек алынды. Көлденең жолмен көк тиын таппақ болған дүкен иесіне қатысты әкімшілік іс қозғалды. Жалпы жыл басынан бері өңірде алкогольді заңсыз сату бойынша 237 факті тіркелді. Айналымнан 8000 литрге жуық ащы су алыныпты.